Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге болсын. Бүгін өте керемет дәмді котлеті жасайтын боламыз. Менімен бірге болыңыздар, видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең бірінші ыдысымызға етімізді салып аламыз. Одан кейін бір жұмыртқамызды саламыз. Орташа көлемде пиязымызды майдалап турап қосамыз. Барлығын осылай қосқаннан кейін дәміне қарай тұз бұрышымызды қосамыз. Ендігі кезекте қолымызбен барлығын араластырып шығамыз. Барлығын араластырып болғаннан кейін ағаш таяқшаның үстіне котлетіміздің формасын жасап шығамыз. Менде 8 штук котлеті шықты. 8-9 котлеті штук шықты. Енді алдын ала табамызға майымызды құйып қыздырып қоямыз. Осылай майымызды дайындап аламыз. Котлетімізді формаға жасап қойғаннан кейін барлығын осылай дайындап аламыз. Ендігі кезекте қызып тұрған майымыздың үстіне котлетімізді осылай ұнға аунатып аламыз. Енді шетінен салып шығамыз. Орташа отта котлетімізді майға пісіретін боламыз. Осылай қақпағын жауып, табамыздың жарты сағатқа қойып қоямыз. Және де бір шеті қызарғаннан кейін аударамыз, екінші шетінде қызартып пісіріп аламыз. Бірақ та майға толық піспейді, ортасы шикі болады. Енді котлеталарымызды бөлек ыдысқа алып аламыз, және де осы майдың жартысын басқа бөлек кесеге алып аламыз. Табамызды жумаймыз, осы табаның үстіне кішкене бөлме температурасында тұрған жылы суды құйып, қайнатып аламыз. Осы суға котлетімізді бұқтыратын боламыз. Котлеталарымызды қайтадан саламыз осы судың үстіне. Және де жарты сағатқа бетін жауып, бұқтырып пісіріп аламыз. Себебі ортасы піспейді майға. Сол үшін осылай суға ортасын пісіріп аламыз. Котлеталарымыз дайын, достар, өте әдемі, өте жұмсақ, ортасы пісті. Сіздерге бөліп көрсетейін. Сіздерге ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Ас болсын!